Бүгін ең керемет вафлидің рецептін бөлісетін боламын. Бұл вафлидің құрамында сүт болады. Вафлидің сырты қытырлақ болғанымен, іші өте жұмсақ. Керекті ингредиенттер 100 грамм жұмсақ сарымай, 100 грамм қант, 200 грамм жылы сүт, 3 жұмыртқа, ванильді паста, 340 грамм ұн, 2 шай қасық қамыр қопсытқыш. Ванильді пасталарыңыз болмаса, оны қоспай қойсаңыздар болады. Әрине, ол ешқандай маңызды емес, тек дәмін кіргізетін болады. Алдымен сарымайды, жылы сарымайды, яғни бөлме температурасындағы сарымайды. Қант қосып араластырып аламыз миксермен. Қажетті деңгейде араластыру қажет, яғни жақсылап араласу керек. Қантымыз майда міндетті түрде еру керек. Майды ешқандай да қызып ерітпейміз, яғни май бөлме температурасында өзі еріп жұмсақ болып тұрады, яғни жылы болып тұрады. Алдын ала шығарып, жылы пештің қасына қойып қойсаңыздар, өзі еріп дайын болып тұрады. Содан кейін үстіне қант саламыз, қантты салып, жақсылап миксермен араластырамыз. Келесі қадамда жылы сүтімізді қосамыз, сүтті сәл жылтып алсаңыздар болады, немесе тоже ертерек шығарып қойсаңыздар, ол да бөлме температурасымен өзі жылы болып тұрады. Сүтті қосқаннан кейін толығымен жақсылап миксермен араластырамыз. Яғни май, қант және сүтіміз толық жақсы араласу керек. Егер де тоқ миксерлеріңіз болмаса, қол миксермен де істесеңіздер болады, ешқандай айырмашылығы жоқ. Ол вафлидің дәміне еш әсер етпейді. Келесі қадамда жұмыртқаны қосамыз. Бұл жерде бізде 3 жұмыртқа бар. Барлығын жақсылап тағы да миксермен араластырамыз. Келесі қадамда ұнға разрыхлительді қосып аламыз. Содан кейін ұнның арасына ауа кіргіземіз. Ауа кіргізу деген, яғни оны жеңілдетеміз. Сол кезде тестаның жақсы болуына әсер етеді. Яғни қамыр жақсы болу үшін міндетті түрде жасалатын нәрсе. Немесе арнай ситаға салып, сеуіп тұрып салсаңыздар, өте тамаша болады. Яғни ұнның ортасында ауа болуы міндетті. Ұн тығыздалып қалмас үшін. Содан кейін барлық ұнды бірден салмаймыз. Поэтапны, яғни кезең-кезеңімен 2-3 қасықтан салып, жеке-жеке араластырамыз. Мысалға, алдымен 3 қасықты салып алдым. Асықпай араластырып, бір деңгейге, яғни бір қалыпқа түскенше, барлығын жақсылап араластырып аламын. Осы ретпен кезең-кезеңімен ұнды салу арқылы барлық ұнды салып, тестімізді дайындаймыз. Яғни соңында осы қаймақ сияқты қою жақсы бірден араласқан тесті болу керек бізде. Яғни қатты қою емес, қатты сұйық емес. Қою қаймақ сияқты, кілегей сияқты тестіміз дайын болған соң, оны арнайы қыздырылып болған вафельницаға пісіреміз.
вафельницада пісу деңгейі әркімнің өз вафельницасына байланысты. Менде қарапайым Redmond-тың вафельницасы бұл 5 минут уақыт кетіреді пісіруге, сондықтан 5 минутта пісіріп аласындар. Егер де сіздерде үлкен жақсы қызатын вафельница болса, 1-2 минутта пісіп шығады. Міне даяр болған вафли, бізде вафлиіміз сәл қытырлақ болады сұрты, бірақ іші өте жұмсақ, өте дәмді вафли пайда болады. Жасап көріңіздер, өте жеңіл әлі әрі жылдам жасалатын вафли. Астарыңыз дәмді болсын.